талап біршама қысқарғанымен, бірақ территорияға қатысты әңгіме бұрынғыдай. Саяси элита арасында қақтығыс болып жатқанның көрсеткіші. Жалпы Зеленский тақтан кетуі мүмкін бе, оның орнына кім келуі мүмкін? Ең маңыздысы мемлекеттің мүддесі ғана, басқа бұл жердегі заңнамалар, құқықтар, басқа мәлімдемелердің құны көк тиын екендігін. Дәл осы жемқорлық Украина майдан даласындағы ең басты сәтсіздіктерінің бірі емес пе? Сондықтан бұл соғыстың форматы қазірдің өзінде 80% көлемінде дрондардың соғысы. Мұнай тиелген ресейлік танкерлерді атқылап жатыр, КТК құбырын да атқылап жатыр. Бұл құбыр Жалпы Путин соғысты тоқтатуға дайын, мен соғысты тоқтатуға дайынмын. Бұл жерде соғысты тоқтатуға кедергі болып отқан бір ақ адам бар, ол Зеленский деген. Бұл Ербол Сейілханның YouTube арнасы. Алдымен каналымызға жазылып, лайк басып, бұған дейін жарияланған сұхбаттарға пікір білдіріңіздер. Себебі сіздерден қолдау қажет және молдау қажет. Және тағы бір өтінішіміз бар, арнамыздың қоңырау түймешесін басуды ұмытпаңыздар. Ал бүгін Ерболдың арнасында қонақта арнамыздың тұрақты сарапшысы, саясаттанушы Нұрболат Нышанбай. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет шақырғандарыңызға. Жақсы, енді бүгінгі негізгі тақырып Ресей мен Украина арасындағы соғыс және арағайындық танытқысы келіп жүрген ақш. Сонымен ақш өзінің бейбіт жоспарының бірнеше нұсқасын ұсынып жатыр. Оны біресе айтады, сызады, қайта ұсыныс айтады. Талап біршама қысқарғанымен, бірақ территорияға қатысты әңгіме бұрынғыдай. Әскер жеткен жерден шекараны бекіту, соғысты сол жерден тоқтату. Енді бүгін Вашингтон пост тағы бір бейбіт жоспардың нұсқасын жариялады. Енді осы Трамптың бейбіт жоспары шын мәнінде жүзеге асуы мүмкін бе? Соғыс қашан тоқтайды? Бұл сұрағыңыз өте орынды. Соғыстың нақты тоқтайтынын қазір біз түгілі жалпы тараптардың өзі нақты білмейді. Себебі уақыт өткен сайын бұл соғысты шешу, оның көрмеуі күрделеніп бара жатыр. Сондықтан 1-2 жыл көлемінде немесе 26 жыл соғысты нақты тоқтайды деп айта алмаймыз. Оған бірнеше себептер бар. Біріншіден, өзіңіз атап өткен соңғы кездері бірнеше рет өзгеріске енгізіп, сынға ұшырап жатқан бейбітшілік жоспары. Менің түсінігімде бейбітшілік ұғымы үш тараптың түсінігінде үш түрлі. Сондықтан бір ортақ келісімге келе алмай жатыр. Украина үшін бейбітшілік дегеніміз соғысты тоқтату және өзінің 91 жылғы жасалған территориясынан Ресей әскерлерін босату және халықаралық қауымдастықтан, Европалық одақтан қауіпсіздік кепілдігін алу. Ал Америка үшін бейбітшілік деп жатқанымыз соғыстың құны қалай болса да тоқтату, бейбітшілікке келу. Себебі уақыт өткен сайын Трампқа бұл соғыстың салдары да жалпы өзінің саяси имидж үшін өте ауыр болып жатыр. Ресей үшін соғысты тоқтату ол әрине территориялық басып алумен, сонда бір империалистік пиғылмен аяқталатын ғана тұжырым болып отыр. Сондықтан дәл қазіргі таңда соғыс қашан тоқтайды емес, тараптар қашан ортақ мәмілеге келеді деген сұрақ маңыздырақ деп ойлаймын. Ал тараптардың ортақ мәмілеге келуі ақш-тың да, Украинаның да, Ресейдің де ортақ саяси бір әлеуетінің бір ортақ идеяға жинақталмауынан болып отыр. Сондықтан бұл жолы соғыс тоқтамайды десе де, үлкен саяси өзгерістер, соғыстың шарттары өзгеруінің ықтималдығы өте жоғары. Енді Украина 1991 жылғы жер тұтастығына қайта келуі, 91 жылғы территорияға қайта айналып келуі мүмкін нәрсе ма қазіргі жағдайда? Егер реалистік тұрғыдан қарайтын болсақ, тіпті 91 емес 2014 жылғы территорияға да қайтып келу мүмкін емес. Себебі егер біз 91 жылғы территорияны қайта қалпына келтіреді десек, Қырымды толық өзіне қайтарып алу керек. Бұл дегеніміз тарихи тұрғыдан болсын, қазіргі саяси тұрғыдан болсын, Украина үшін болу талай. Десе де, Украина үшін қазіргі жеңістіктің өзі территориялардың Донецк, Харьков аймағынан Ресей әскерлерін кетіріп, қауіпсіздік кепілдігін алып, соғысты
осы 22-ші жылғы территорияға дейін тоқтатудың өзі үлкен жетістік болатын еді деп ойлаймын. Мгм. Десе де Ресейдің ұстанымы, Ресейдің бағыты мынау 2022 жылдан бастап мың өзгеріп отыр. Менің ойымша алдағы уақытта бұл Ресейдің ұстанымдары да арта түседі, олардың талаптары да арта түседі деп ойлаймын. Сондықтан жалпы Украинаның 2014-91 жылғы территорияны қайта қалпына келуі өкінішке орай мүмкін емес. Мұның негізгі себебі ретінде соңғы 30 жыл көлемінде жасалған үлкен саяси қателіктер деп атаймын. Бұған тек қана Зеленскийді немесе Зеленскийдің командасын соңғы 3 жыл көлемінде болған оқиғаларды жатқыза алмаймыз. Бұның себебі өте тереңде. Сол 2005 жылдан бастап жалпы Украинаның сыртқы саясатында бір бірегейліктің, бір тәуелсіздіктің жоқтығынан деп ойлаймын. Сондықтан үлкен мемлекеттердің арасында геосаяси қақпанға түсіп қалудың бір мысал ретінде сұрайтын болсаңыз, ол әрине бүгінгі Украина. Мгм. Яғни соғысқа кірмеу керек еді. Бұл соғыс, бұл соғысты егер тарихи тұрғыдан анализ жасайтын болсақ, Украинаның таңдауда қалмады. 2022 жылы байқайтын болсақ, 2022 жылы бірінші Ресей басып кірді. Мгм. Осы 22 ақпан күні, сондай бір қыстың суық күндері. Ол әрине оны біз 4 жылға, 3 жылға созылады деп ойламадық, себебі 26 жылы 4 жыл болады. Бұл дегеніміз Ұлы Отан соғысымен бірдей кезеңге барып жатыр. Бірақ соғыстың алғаш кезеңінде басталғандарынан бастап бұның тактикасы, бұда қолданатын әскерлер, жалпы екі тараптың да әскери стратегиялар өзгеріп келе жатыр. Соғыстың форматы да ауысып келе жатыр. Мынау халықаралық саясатта бір ереже бар. Соғыстың ұзақтығы, жалпы оның өту мерзімі ұзарған сайын Мгм. ол нормализейшн деген бір этапқа енеді дейді. Яғни соғыс ол дипломатияның күнделікті өмірге айналып кетуі. Ұзақ уақытқа созылған сайын оның шешуі де күрделене түседі. Сондықтан Украинаның жалпы бұл соғысқа қалыптасуының бірнеше себептері бар, бірнеше салдарлары бар. Басты кедергі ретінде 94 жылғы Будапешт келісімін атасақ болады, кейін Мгм. бірнеше әскери төңкерістер арқылы биліктің ауысуын атасақ болады. Басты бір Украинаның суверенділігі үшін соққы болған мынау батыстық саясаткерлердің арасында сондай бір сенімсіз әскери нормаларға, халықаралық құқықтық ережелерге бағынбайтын популистік саясаткерлердің келуі Украина үшін үлкен соққы болды. Әрине бұл жерде Дональд Трамптың президент ретінде емес, жеке тұлға ретінде оның билікке келуі жалпы Украинаның саяси тәуелсіздігіне үлкен соққы болды. Бұл да менің ойымша басқа елдер үлкен сабақ болу керек. Мгм, түсінікті. Енді қазіргі болжам бойынша, егер Украина Ресейге жерін беретін болса, шамамен 20-22%-ке дейінгі территориясынан айырылады. Иә, соғыс тоқтағанмен Украина халқы өзін жеңілген, соғыста жеңілген халық ретінде санап, моральдық тұрғыда бір әлсіреуге ұшырап кетпей ма? Қазірдің өзінде жалпы Иә. соңғына Киевте жүргізілген әлеуметтік сауалнамалар бойынша салыстыратын болсақ, 22 жылы халықтың берген жауаптарында соғыста жеңіске деген жігері басым болған. Мынау Мгм. Киев әлеуметтік институтының зерттеуінің осы 25 жылғы зерттеулерде кез келген құнмен төлесек те бейбітшілік. Біз бұл соғыстан жеңеміз дегендердің, соғысты тек бейбітшілікпен аяқтаймыз дегендердің пайызы күн сайын әлсіреп жатыр. Ол бір. Екіншіден, жеңіс деген ұғымның, оның құнының қаншалықты қымбат болуына. Мгм. Украина халқында қазір тіпті Дональд Трамптың өзі атап өтті, халықтың 80%-ы соғыстан шаршады, экономикалық дағдарыстан шаршады. Жалпы Украина халқы алдағы уақыттары мүмкін әскерге жіберетін жаяу әскерлердің саны төмендейді. Ол президент оның легитимсіз деген сияқты бірнеше сынап жатыр. Менің тұжырымым бойынша Украина халқы дәл қазіргі таңда оларға жеңіс емес, керісінше бейбітшілікті қайта қалпына келтіру. Себебі мынау дүниежүзілік банктың есептеуінше қазірдің өзінде Украинаны соғысқа дейінгі кезеңге қайта қалпына келтірудің өзі 1 триллион долларды құрайды. Бұл деген үлкен ақша ғана емес, өте ұзақ мерзімді тарихта бір уақытты жоғалту. Сондықтан Украина халқы бұл саяси шарадан үлкен сабақ алды деп ойлаймын. Десе де мемлекет үшін тарихта, болашақта, ұрпақтың алдында осы саясаткерлердің жауапкершілігі қазіргі таңда өте маңызды. Территорияны біртұтастықты сақтау. Себебі Зеленский неліктен бұл келісімге келмей отыр қазіргі таңда? Мгм. Неліктен Украинаның территориясына келген кезде
өте қатты ұстанымды болып отыр. Себебі кейбір ақ үйлік, кейбір ақш-тық саясаткерлер де Зеленскийдің дипломатиялық келісімге келуінде қаттылығын бірнеше рет сынап жіберді. Тіпті оны әлеуметтік желілерде жариялады. Менің ойымша, Зеленский бұл тарихи тұлға ретінде ұзақ мерзімді алғанда Украинаның территориясын жауға берген, Украинаның территориясын сатқан бір жағымсыз саясаткер имидж ретінде қалып қалу үлкен қаупі бар. Бұл ұрпақ үшін де, мемлекет үшін де. Сондықтан да бұл соғысты тоқтатпай, күннен күнге созып отырған мәселелердің бірден бірі осы территориялық біртұтастық. Бұл үлкен халықаралық норма аясында да соққы болады деп ойлаймын. Мгм. Сондықтан мүмкін 26 жылы саясаткерлердің орнына ауысқан кезде ортақ бір дипломатиялық мәміле келіп қалатын шығар. Түсінікті. Енді Зеленский туралы әңгіме қозғалды. Зеленский осы бірер күн бұрын егер ақш Еуропа қауіпсіздік кепілдігін беретін болса, президент сайлауын өткізуге дайынмын деді. Жалпы Зеленский тақтан кетуі мүмкін бе? Оның орнына кім келуі мүмкін? Әрине, Кремль ресейшіл кандидаттарды тықпалайтыны рас. Дегенмен Украинаны қазіргі таңда басқаратын тұлға бар деп ойлайсыз ба? Жалпы Зеленскийдің айтып жүргені қауіпсіздік кепілдігіне байланысты. Оның тіпті осы апта Радаға арнайы сауалнама жолдады. Егер Еуропа мен Америка сайлаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін болса, мен билікке сондай бір биліктен кете алмайтын бір автократ немесе диктатор емеспін. Мен кез келген уақыт елдің бостандығы үшін орынды беруге дайынмын деген форматта. Бұл жерде расында да үлкен мәселе. 4 жыл бойына әскери тәртіпте өмір сүріп келе жатқан соғыс жағдайында елдер үшін қаншалықты сайлаудың әділетті болуы және Зеленскийге баламалы саясаткерлердің дәл қазір жоқ болуында. Осыған дейін осы президент офисінде Киевте үлкен бір саяси дағдарыстың нәтижесінде көптеген оппозициялық саясаткерлер шетелге кетті. Жалпы оппозиция соғыс кезеңінде болмады десек те болады. Бұл бір заңды құбылыс. Егер сайлау болған күннің өзінде баламалы идеологиялық бағытты жақтайтын Зеленскийдің ұстанып отырған саясатын 180 градусқа кері бұратын саясаткерлерді қазір көріп отырған жоқпыз. Осыған дейін соғыс кезінде осындай билік ауысқан соғыс кезеңінде сайлау болған мемлекеттердің тәжірибесін ескерсек, әдетте лоялист саясаткерлер билікті жалғастыратын болады. Зеленскийдің ұстанымымен ортақ, себебі бұл мемлекет үшін де, мемлекеттік қауіпсіздік үшін де өте маңызды. Меніңше, мұны Украинаның аудиториясы да өте жақсы түсініп отыр. Егер Зеленскийдің сайлауға екінші рет түсуге құқығы да жоқ, сондықтан бұл заңнама бойынша, себебі билікке осы алғаш келген кездің өзінде заңнамасында Зеленскийдің бағдарламасының бірінші номері болған. Мен билікте екінші рет сайланбаймын, тек бір терммен саяси карьерамды аяқтаймын деген. Сондықтан қазір Украинада Зеленскийге қарсы келетін бір халықты жұмылдырып отырған саясаткер бар деп айтуға ерте. Мүмкін ақш пен Еуропа қауіпсіздік кепілдігін ұсынып жатса, ішінара ортақ бір кандидатты шығаратын шығар деп ойлаймын. Бірақ әрине ресейлік осы славяндық бағытты қамтамасыз ететін, Еуропа мен ақшты сынайтын, осыған дейін мысалы Янушкевич тағысын тағы басқа украиналық кеңестік стилдегі саясаткерлердің билікке келуі екіталай. Біріншіден, екіншіден, осындай үлкен зұлмат соғыс, қанды қақтығыстан кейін ол бағыттағы саясаткерлердің аудиториядан бір қолдау табуы да мүмкін емес дәл қазіргі жағдайда. Түсінікті. Енді Зеленскийдің сенімді серігі Ермакқа қатысты жемқорлық дерегіне байланысты шу болып жатқаны белгілі. Дәл осы жемқорлық Украина Майдан даласындағы ең басты сәтсіздіктерінің бірі емес пе? Менің ойымша, бұл Ермактың кейсі, бұл Зеленский команда үшін, президент офис үшін үлкен бір саяси элита арасында қақтығыс болып жатқанның көрсеткіші. Себебі Дональд Трамп осыған дейін, жалпы осыған дейін америкалық басқа да саясаткерлер Украинаға жеткізіліп жатқан қаржы, Украинаға жеткізіліп жатқан көмектердің әділетсіз жемқорлық фактілерімен байланысып жұмсалып жатқан бірнеше рет айтқан. Менің ойымша, Ермактың осы үлкен жемқорлық скандалына, жемқорлық дауына ілігуі және оның отставкаға беруі, оны еркін түрде анықтай алуы үлкен бір саяси, президент офисінде болып жатқан саяси күрестің бір нәтижесі деп отаймыз. Бұлдан кім ұтты? Әрине қарсы тараптар. Бұл жерден Зеленскийдің командасы, жалпы президент офисінің аясындағы бір ортақ бірліктің жоқтығын көре алдық.
Енді бұл Ермактың бұл биліктен кетіп өз еркімен әскер құрамында соғысамын деуі бұл саяси кампанияның нүктесі ме, немесе бұнда Зеленскийдің айналасындағы саясаткерлердің арасында қақтығыс жалғаса түсе ме? Ермактан кейінгі кезек кімде деген сұрақтар болатын болса, бұны уақыт көрсетеді. Десе де Ермактың осындай үлкен даулы проблеманың аясында биліктен кетуі біріншіден Зеленскийдің абыройы үшін үлкен соққы. Мгм. Түсінікті. Ал егер де жақсы, Зеленский ауысты, орнына басқа басшы келді, Ресейдің талабы орындалды, Ақ үйдің Трамптың дегені болды делік. Жаңа билік басына келген басшы соғысты тоқтата ала ма? Соғыс тоқтауы мүмкін бе президент ауысқанымен? Бұл сұрағыңызға нақты жауап беру қиын. Мысалы үшін Мгм. кеше Дохада үлкен саммит өтті. Көптеген Иә. саясаткерлер келді, Катар астанасы. Сол Дохада жасалған мәлімдемелерде Украинаға қарата осы ақш-та тіпті Эрик Трамптың өзінің баласы бірнеше ашық сыни мәлімдемелерді жасады. Мгм. Жазда Монакоға демалысқа барғанда әрбір көрген ең қымбат элиталы Бугатти, Феррари сынды көліктердің жартысы украиналық нөмірмен жүр. Бұл сұрақ мені Украинадағы жемқорлық мәселесін мазалатады. Сондықтан дәл қазір Зеленский билікте кезде Украинаға көмекті тоқтатуымыз керек деген сынды ашық мәлімдемелер. Ал енді егер сайлау келетін болса, Зеленскийдің билікке қайта келуі ол ешбір тарапқа тиімсіз дәл қазіргі таңда. Себебі Зеленский өзін дипломат ретінде бірнеше кезеңдерді бастан өткерді. Осы жылдың басындағы Ақ үйдегі ақпандағы кездесуді білеміз. Мгм. Қалай десек те Украина халқы үшін, елдің мүддесі үшін өзінің принципін сақтап келе жатқан саясаткер. Менің ойымша Зеленскийдің дипломатиялық әлеуетін бағамдап отырмыз. Ал сайлау нәтижесінен кейін билікке кімнің келетіні біріншіден Еуропалық одақ пен ақш-қа тікелей байланысты. Себебі сайлауды өткізуге кепілдік беріп отырған сол елдер, егер сайлау болатын болса, нәтижесінше сайлаудың нәтижесінде билікке кімнің келуі де Дональд Трамптың командасының шешімімен бір нейтрал азамат келеді деп ойлаймын. Әрине, Зеленскийдан кейінгі келген саясаткер ол тіпті Зеленский администрациясына жағатын мәлімдемелерін тіпті көбейтуі мүмкін. Екіншіден, ол кезде Ақ үйдің дегеніне көніп, соғысты қысқа мерзімді тоқтату мүмкіндігі бар. Ал ұзақ мерзімде ол келісімнен кейін Ресейдің қайта шабуыл жасамауына, жалпы бұл бейбітшіліктің мәңгі тырнақшада стратегиялық мәнге ие болуына кепілдік беретін саясаткердің келуі қазірге белгісіз. Егер сайлау болса, Зеленскийдің орнына батысшыл қандай да бір Иә. саясаткер келіп, бейбітшілік уақытша тоқтайды. Мгм. Түсінікті. Енді Украина-Ресей келіссөзі тек бір жақты өтіп жатыр деп санайтындар бар. Мысалы, ақш-тың өзінде Ричард Блументаль деген сенатор Уиткоф бастаған арағайындарды түгел ауыстыру қажет. Өйткені Трамп та, оның өкілдері де тым ресейшіл деп санайды. Украинаға тізе батырып келісімді қабылдауға мәжбүрлеп жатыр екен, дейді сенатор. Бейбіт келіссөздердің тым ұзаққа созылуы да осы емес пе, қалай ойлайсыз? Бұл сұрағыңыз өте орынды. Себебі біз байқағанымыз соңғы кездері Мгм. Ақ үйдің ішінде, жалпы америкалық саяси элита арасында да осы Украина мәселесі бойынша бір қақтығыс ушыға түскендей. Мынау Мгм. демократтар мен республика партиясының аясында. Бізде осы 26 жылы Ақ үйде парламент сайлауы болады. Яғни өкілдер палатасының жартысы қайтадан билікке келеді. Сол кезде сайлау нәтижесінде егер демократиялық партияның өкілдері көп басымдыққа жеңілденетін болса, қазіргі Трамптың әрекетіне тосқауыл бола алады. Мгм. Алайда Дональд Трамптың соңғы кезде осы Украина мәселесі бойынша арнайы өкілі Витковқа өзінің күйеу баласын қоса жіберіп, Мәскеуге бірнеше рет онда болуы, жалпы келіссөздердің бір нәтижеге келмеуі, ортақ нәтижеге келе алмауы. Осыған дейін бір 2 ай бұрын Венгрияда үлкен саммит болады деп, ол саммиттің де кейінге қалдырылуы Дональд Трамп командасының осы мәселеде тек қана Украина мүддесі үшін емес, тек қана Америка мүддесі үшін емес, жекелеген бір азаматтық мүддесінің де бір басқа бір шекке шығып отқанын көріп отырмыз. Ол тұрғыдан мен америкалық сенаторлардың, жалпы бұл келіссөз жүргізушілердің бір тарапты Украинаның тәуелсіздігін кейде бір экономикалық мүддеге айырбастауға дайын екендігін көріп бағамдап отырмыз. Осы жылдың басында, осы сұрақты айтқанда міндетті атап өтуіміз керек, Украинада сирек кездесетін Иә. металдарды меңгеру бойынша америкалық компаниялар үлкен келісімге келді дағы 100%
америкалық компаниялар бақылау жасайтын, 49 жылға америкалық компаниялардың ықпалы жоғары болатын сирек кездесетін металлдар өндірісін меңгерді. Менің ойымша осы кезде жасалған уәделер, осы кезде жасалған мәлімдемелердің соңы тағы да бір тұрақсыздыққа алып келіп отыр. Байқасаңыз, Дональд Трамптың мәлімдемелерінің көбісі жалпы Путин соғысты тоқтатуға дайын, мен соғысты тоқтатуға дайынмын. Бұл жерде соғысты тоқтатуға кедергі болып отқан бір ақ адам бар, ол Зеленский деген. Осындай бір формаға алып келіп жатыр. Яғни соғыстағы жағдайды бір кері интерпретациялағанын көріп отырмыз. Сондықтан егер Дональд Трамп администрациясының, жалпы командасының осындай жалғаса берсе, мүмкін Украинаның тәуелсіздігіне де үлкен қатер төнуі мүмкін. Ол тұтастай алғанда Европа мен жалпы НАТО мен ақш-тың арасындағы байланысқа үлкен бір сызат түсіреді деп ойлаймыз. Мгм. Жаңа сіз бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, Украина осы екі алпауыт мемлекеттің қақпанына түсті деп. Соны не айтқыңыз келді? Ашып айтып жібересіз ба? Вот бұны айтқым келген мына мәселе. Бізде Украинаның осы 22-ші жылы соғыстың алғаш басталған кезде Украина бірнеше рет ашық мәлімдеме жасап, Зеленскийдің Бельгияда, Брюссельде, Европарламентте жасаған мәлімдемелері, НАТОға мүшелікке етуге жасаған ашық мәлімдемелері, тіпті Еуропалық одаққа қосыламыз деген осындай нақты мәліметтерімен бүгінгі Мгм. күнді салыстырсақ, расында да Киевтің бір саяси бір құрыққа түскенін көреміз. Осыған дейін Киевке сеніп келген Киев сенім артып келген администрация тұтастай өзінің ұстанымын өзгертіп, қазір осыған дейін көмек беріп келген Вашингтонның әрекеттері тіптен таңғаларлық. Сондықтан Мгм. бұл жерде жалпы Украина дағдарысы көптеген басқа әлем елдеріне үлкен сабақ беріп отыр. Мынау халықаралық саясатта ең маңыздысы мемлекеттің мүддесі ғана, басқа ол жердегі заңнамалар, құқықтар, басқа Мгм. мәлімдемелердің құны көк тиын екендігін. Сондықтан Киевтің бұл жерде жағдаяты осындай үлкен Ресей мен Европалық одақ, жалпы Американың арасында үлкен саяси бір ойындардың арасында кәсіби дипломатиялық шешімдер қабылдауда қателесуінде. Менің ойымша ресми Киев сенімде батысқа және америкалық одақтастарына тым көп сенім артып қойды деп ойлаймын. Сондықтан да өздерінің бір саяси еркіндігінен айырылды. Қазір Сондықтан бұл барлық елдерге сабақ беру керек. иә, енді Еуропа елдерінің халқы да айтып жатыр, соғысқа ақша бөлу доғарыңыздар, елдегі әлеуметтік жағдайлар ушығып бара жатыр. Жеме-жемге келген кезде Украина тек өз күшіне ғана сенетін болып қалды. Украинаны қорғайтын тек украиналықтар ғана ғой, былайша айтқан кезде. Ол бір. Екіншіден, бұл жерде Зеленскийдің ескермеген тағы бір маңызды бір ерекшеліктері, бізде Мгм. мынау 2000 жылдан кейін мынау халықаралық саясатта жаһандану, либерализм, Мгм. халықаралық нормалар деген бір эйфория қалыптасты. Сондай бір барлығы сенетін, барлығы құрметтейтін. Бірақ бізде сол ежелгі кезеңдерден бастап келе жатқан реалистік көзқарас. Мемлекеттерді саясатты тек күшпен ғана шешуге болады. Соғыста кімнің әділетті, кімнің әділетсіз екендігін күш қай тарапта бар, сол тарап шешетіндігі туралы алтын ереже өзін тағы да бір дәлелдеді. Сондықтан дәл қазіргі таңда жалпы гуманитарлық көмекке сену, сырттан келетін әскери көмекке сену, үлкен баллистикалық зымырандарға сену, өзіңнің өндірісің, өзіңнің әскери әлеуетің болмаса, ешқандай да соғысты бастау бұл тиімсіз екендігін осы Киевтің мысалына нақты түсініп отырмыз. Түсінікті. Бірақ Аха. Жалғастыра беріңіз. Бірақ ескере кететін мәселе бар. Киев осы соғыс жылдарында үлкен дрон өндірісін қалыптастыра алды. Иә. Қазір әлемде әскери дрон өндірісі бойынша Украина ондыққа кіреді. Тіпті болашақта тұтас Европаны әскери дрон саласымен қамтамасыз етеміз деп отқан осындай бір өздерінің тұжырымдары бар. Десе де соғыстың мазмұны алғашқы жылдарға қарағанда бәсеңдеді. Дәл қазіргі Майдан даласындағы жағдайды салыстыратын болсам, Иә. соғыс қазір бір тактикалық кезеңге көшкендей. Мгм. Ресей тараптарында басымдық бар. Олар бертін украиналық аймақтарды, қалаларды басып, қайта кері шегініп отыр. Сәйкесінше соғыс даласында жаяу әскерлерге қарағанда қазір дрондардың ықпалы 70-80%-ға дейін. Сондықтан бұл соғыстың форматы қазірдің өзінде
80% көлемінде дрондардың соғысы, әскери техникалардың соғысы болып отыр деп ойлаймын. Сол себептен де территорияларда басымдық линиясының жылжуы бұл дипломатия алаңында келіссөздердің нәтижесіне тікелей байланысты. Егер дипломатияда қазір кім қай аймақта әскери басымдықты сақтап отыр, сол бойынша бейбітшілік келісімі келетін сондай бір нұсқалар қалыптасқаннан ресейлік тараптар әрине аймақты бақылау аймағын үдете түседі, және қайта кері шегініп отыр. Мгм. Енді Майдан даласындағы ахуалға тоқталайықшы. Күш кімнің жағында қазіргі таңда? Күш Қай қазір аймақтарда жүріп жатыр кескілескен ұрыстар? мысалы үшін Алексеевка аймағында осы кеше ғана үлкен шабуылдар Мгм. болды. Бірақ Украина тарапы қарымта шабуылды, мысалы үшін тіпті Мәскеуге дейін 300 дрондармен шабуылдап жатыр. Соғыс Мгм. даласында ақпараттар әрине бір-бірімен қарама-қайшы. Екі Мгм. тарапта қарсы тараптан көз жойылған солдаттардың шығындардың санын көбейтіп Мгм. айтуға құмар. Десе де бейтарап ақпараттардың дерегінше соңғы кездері Ресей тарапы қыс мезгілінде әдетте олардың шабуылды үдете түсетін әдеті бар. Мгм. Оған сәйкесінше Украина тарапы стратегиялық маңызы бар инфрақұрылымдарға шабуылдарын өзетті. Осыған дейін жасалған ктк-ға жасалған шабуылды білеміз. Мгм. Ресейдің стратегиялық аймақтарына шабуылдарды үдету арқылы осындай Мгм. бір майдан даласында баланс сақтауға тырысып жатыр. Ал Мгм. соғыстың алғашқы кезеңінде Ресей әскері Донецк, Харьков аймағында үлкен бір Мгм. басымдыққа жеткен. Дәл қазір бұндай бір әскерлердің территориялық бақылау жасауға ықпалын арттыруды бір бәсеңдеткендей. Оның негізгі себебі соғыс даласында дрондар санының көбеюінде, ол бір. Екіншісінде қазір тактикалық емес, стратегиялық аймақтарды, стратегиялық инфрақұрылымдарды шабуылдауды негізгі бағыт алып отырғанда деп ойлаймын. Мгм. Иә, енді Украина қазір теңіз дрондарын да іске қосып жатыр. Мұнай тиелген ресейлік танкерлерді атқылап жатыр. ктк құбырын да атқылап жатыр. Бұл құбыр Қазақстан үшін өте маңызды, себебі шикізатымыздың 80% осы құбырдың бойымен жүреді. Иә, Украинаның ойынын түсініп отырмыз. Ол өйткені Ресей сол шикізаттан пайда тауып отыр. Ол Ресейдің табысын азайтқысы келеді. Қару-жарақ өндіретін мұнай зауыттарының белсенділігін, қуатын әлсіреткісі келеді. Енді жалпы бұл тұрғыда ктк мұнай құбырына шабуылды қайта-қайта жасауы бұл арандатушылық па Қазақстан тарапына жасалған? Қалай ойлайсыз? Бұл бірінші шабуыл емес, осы айдың басында, желтоқсан айының басында осы ктк-ға Мгм. жасалған дрондарының шабуылы. Бірнеше рет жасалып жатқан шабуыл, бірақ ресми түрде Украина тарапы ол Ресей өзіне өзі шабуыл жасау арқылы бұл тарапта Қазақстанды соғысқа тартпақшы. Мгм. Сондықтан біз бұл шабуылды ұйымдастырған біз емес дегендей мәлімдемелер де жасады. Менің ойымша бұл Ресейдің әуе қорғаныс саласында қауіпсіздігінің төмендігінде. Мгм. Яғни бұл ктк құбыры арқылы тек ресейлік өнім ғана емес, Ресей мен одақтас мемлекеттердің де өнімі, стратегиялық өнім Еуропаға жеткізіліп Мгм. жатыр. Сондықтан біріншіден бұл жердегі мәселе Ресейдің қауіпсіздігін қамтамасыз ете алуында. Одақтар арасында сенімде. Тіпті кейбір қазақстандық саясаткерлер Ресей ктк-ны қорғай алмаса, онда ашық мәлімдеме жасасын, басқа қорғайтын елдер болуы мүмкін дегендей әрекеттер болған. Бірақ біз бұл ктк-ға жасалған шабуылдарды талдаған кезде үнемі түсінуіміз керек. Бұл бізде энергетикалық объект, энергетикалық бағыт біздің бір саяси бір тұтастығымыз, саяси бір нейтрал позициямызға кедергі келтірмеу керек деп ойлаймын. Сондықтан бұл ктк арқылы соғысқа одақтастар тарту Украинаға да Ресейге де тиімді болып отыр. Сондықтан бұл мәселеге келгенде Қазақстан өзінің мұнайын тасымалдау саласында диверсификациялау, әртараптандыру жұмыстарын арттыра беру керек деп ойлаймын. Осының алғашқы мысалы ретінде Қашағаннан 2 күн бұрын қазір бізде Алашонкау Мгм. арқылы Қытайға алғашқы мұнай өнімдері жеткізілді. Бірақ оның көлемі, ауқымы әрине ктк-ның орнын баса алмайды. Десе де Мгм. бұл Қазақстан үшін үлкен сабақ болды. Алдағы уақытта тек қана 80% мұнай өнімдерін бір құбырмен емес, баламалы жолдарды табу арқылы сыртқы саясатта теңгерімділікті қайта қалыптастыру. Ал Мгм. Украинаның бұл стратегиялық объектіге шабуылы үдей береді. Олардың жалпы шабуылы Мгм. Ресейдің және біздің
бұл шабуылға жасаған әрекетімізге тікелей байланысты. Біз қаншалықты жауап береміз, Мгм. сәйкесінше шабуылдар да қалыптаса береді деп ойлаймын. Мгм. Енді айтыңызшы, қазір келіссөздер тығырыққа тіреліп жатыр, бейбітшілік жоспарын бір сызып жатырмыз, қайта баптарды қосып жатырмыз. Украина жерін бергісі келмейді, бірақ ол беруге мәжбүр бола ма? Путиннің талабы қандай? Путин райынан қайта ма? Келісімге келе ме? Енді көп мәселені Украинаны былай алып тастап, Трамп пен Путиннің шешетіні белгілі болып тұр ғой. Вот Ербол мырза өте дұрыс айтасыз. Енді мәселенің тоғы тері. Иә. Қазіргі болып жатқан оқиғаларды жалпы сараптасақ, қазірдің көріп отырғанымыз айқын. Ә, бұл мәселеде тек қана ақш пен Ресей Украинаның тағдырын шешуге олардың әлеуеті де жетпей отыр, біріншіден. Егер екі тарап келісіп сырттай саяси шешім қабылдаса, бұл мәселе соғыс бір жыл бұрын бітетін еді. Сондықтан бұл Украина мен Ресейдің арасындағы мәселе тек Европа мен ақш-тың арасындағы, ақш пен Қытайдың арасындағы үлкен бір геосаяси ойындардың жаңа ережелерін қалыптастырып жатыр. Сондықтан мен қазір қарап отырсам, Украина мен ақш-тың арасындағы байланыс, дағдарыс әлсіреген сайын Ресей мен Украинаның арасындағы байланыс та одан бетер күрделеніп жатыр. Сондықтан Киевтің саяси шешімдері мәселенің қай бағытқа баруына тікелей ықпал етеді. Бұл тұрғыдан алғанда Зеленский командасы жалпы ресми Киевтің бұндай дипломатиялық тығырықтан жалпы бұл мәселенің әрмен қарай қалай дамуына олардың қандай шешім қабылдауы тікелей байланысты. Ол біріншіден сайлау, себебі дәл қазіргі Дональд Трамп әкімшілігінің қайта-қайта Зеленскийдің легитимді президент емес, егер оның саяси өкілеттілігі өтіп кеткен болса, біздің беретін инвестициямыз, барлық қаржы көмектеріміз заңсыз болып табылады деген мәлімдемелері тіптен арта түседі. Бұл бойынша Ресейдің де ұстанымдары арта түседі. Енді философиялық тұрғыдан қарайтын болсақ, бұл соғыстан кім нені қалайды деп. Әрине, қысқаша айтсақ, Дональд Трамп соғыстың біткенін қалайды. Барынша тез біткенін, бірақ оған нәтижесі маңызды емес. Ал Украина үшін бұл соғыс ұзақ мерзімді қайтадан шабуылдарды болуына жол ашпайтын стратегиялық бейбітшілікті қалыптастыру керек. Сондықтан Украина үшін бұл соғыстың нәтижесі Украина мемлекеттілігінің жалпы рөлінде. Ал Ресей үшін соғыс жалпы өмір десек болады, тырнақшада қалғанда. Олар үшін бұл соғыс президенттің легитимділігінің де көрсеткіші. Сондықтан Украина үшін жасалған кез келген келісім Ресейдің ішінде жалпы Путиннің авторитетін, оның билігінің саяси легитимділігін, оның ықпалына тікелей ықпал етеді. Сондықтан ішкі аудиторияда ұпай жинау үшін Ресей тарапы Украинада максималды түрде қысым көрсету арқылы территориялық басымдыққа ие болғысы келіп отыр. Украина Бізде жерін қайтара видеода алмайды. айтылған сияқты, Украинаның жерін Украина жерін қайтара. қайтара алмайды. Украина жерін қайтара алмайды, бірақ құнына байланысты. Бұл бейбітшілік соғыс 2 жылдан кейін қайта жалғасады ма, жалғаспайды ма? Себебі Дональд Трамп қалайда соғысты тоқтатуға ықпал етіп жатыр. Егер бүгін соғыс тоқтайтын болса, әрине 22% территория Ресейдің құрамында қалады. Ал келесі жылы одан әрмен қарай жүрсе, территориялардың саны үлкейе береді деген сөз емес. Сондықтан бұл жерде НАТОның ықпалын және Киевтің ішкі саяси элитаның бірлігін міндетті түрде есепке алуымыз керек. Енді соғыс тоқтағанмен, иә, келіссөзге келді дедік. Ресейдің қайта шабуылдамасына кепілдік жоқ қой. Бұл үлкен мәселе. Себебі Ресейдің бұндай әрекеттері 2008 жыл басталды. Иә. Байқасаңыз, сол кезде Грузия мен Украина НАТОға кіреміз деген кезде, Грузияға жасалған шабуылдан кейін. Өкінішке орай, Саакашвилидің қазіргі саяси карьерасы белгілі. Грузиядан тартып алынған 20% территория. Егер сол соғысты батыс тоқтата алғанда, 2022 жылы Украинаға шабуыл жасалмайтын еді. Ал егер Украина жеңіліс тауып, Ресей тағы да территориясын үлкейтетін болса, бұл әрмен қарай мүмкін Молдоваға, бұл сондай бір домино эффектісі арқылы халықаралық заңның жұмыс жасамайтынын көрсетеді. Күштілердің, әлсіз мемлекеттердің территориясын қалағанша сондай бөліп алатынын көрсететін бір орта кезеңде, империялық кезеңдегі халықаралық жүйеге қайта ораламыз, өкініштісі. 2026 жылы соғыс жалғаса береді, иә? Ал соғыс тоқтағанмен Украинаны қалыпқа келтіру тым қымбатқа түсетін шығар.
соғыс әрине 26-шы жылы жалғасатын болады, себебі Мгм. толықтай бір ортақ шешімнің бір ізін көріп отырған жоқпыз, ал Украинаның қалыпқа келтіру құны уақыт өткен сайын арта түседі. Мысалы үшін осыдан 2-3 жыл бұрын есептер басқа болса, биылғы дүниежүзілік банктың ұсынысы бойынша ол Мгм. 1 триллион доллардан асатын көлемде қаржы. Сондықтан Украинаны жалпы қайта қалпына келтіруге кім мүдделі болу керек? Осыған дейін сарапшылардың өте көп айтатын, Ресейдің Еуропа банктеріндегі мұздатылған активтерінің Украинаны қайта қалпына келтіруге қолдану қаншалықты құқықтық тұрғыдан ұтымды және ол жеткілікті ме деген сыңайдағы сұрақтардың барлығы Украинаның алғашқы 5-10 жыл көлемінде мынау пост-вар стилінде өмір сүретінін көрсетеді. Әдетте қазір қандай елдер бар? Шығыста, мысалы үшін, таяу шығысты қарайтын болсақ, соғыстан кейін қайта қалпына келе алмай жатқан мынау Ливия, Сирия сынды мемлекеттер. Украинада бейбітшілік, соғыс қайта қалпына келгеннен кейін сондай экономикалық қайта құрылымдауды жүзеге асырады, және ол кезең соғыстан да қиын болады деп ойлаймын. Мгм. Ал Украина жерді берем десе, 22% Ресейдің құрамына, Путин райынан қайтуы мүмкін. Путинге керегі жер ме, әлде басқа ма? Қысқаша. Путинге енді әлемде бірінші территория бойынша бірінші орын алатын мемлекетке керегі жер емес, керегі мойындау, признание десек болады Путинге Мгм. керегі. Яғни бұл текетірес Путин мен батыстың арасындағы, Путин мен НАТОның арасындағы келісім. Егер Путин Украинадағы соғыста дегеніне жетсе, бұл Ресейдің, жалпы Путиннің Европамен дағдарыстағы жеңісін көрсетеді дағыны, бұл әрмен қарай тағы да жалғасатын болады, шығыс Мгм. тарапқа қарай. Ал Майдан даласындағы қазіргі жағдайға қарасақ, Украина ұтып жатыр ма, ұтылып жатыр ма? Соған бір тоқталып өтсеңіз. Жоқ, жоғарыда атап өттік. Қазір өкінішке орай Майдан даласындағы жағдай бәсең, біріншіден. Екіншіден, ресейлік тарап, ресейлік әскери техникалар сондай бір Майдан шебінде алғы шапта жүр. Яғни жеңістің көп тарапы басымдық құрлық әскерінде Ресей тарапында, ал дрон шабуылдарында, жалпы әуе қорғанысын бұзып кіру бойынша украиналық техникалардың басымдығын көріп отырмыз. Ал егер де соғыс жалғаса беретін болса, Украина айырылған жерінің саны көбейе береді. Ол факт емес, ол факт емес. Себебі Украина тарап үшін қазір территорияның маңызды статус-квоны сақтап қалу, украиналық әскерлердің бақылауындағы территорияларды сақтап қалу және осы Майдан шебін күзету ерекше маңызға ие болып отыр. Егер жақын арада сайлау болатын болса, саяси қауіпсіздік мәселесі қайта қаралатын болса, Киев территориялық шегіністі әрмен қарай жалғастырмайды деп ойлаймын. Мгм. Түсінікті. Ал НАТО, Европа елдері Украинаны жат жолда тастап кете ме, әлде соңына дейін бара ма? Қалай ойлайсыз? Әлде ақш-тың ығына жығыла ма? Жалпы қазірдің өзінде Еуропалық одақ елдерінде, НАТО елдерінде сондай бір дағдарыс бар, ішкі дағдарыс бар. Ол Украинаға дейін де болған, Украинадан кейін де болып жатыр, жалпы үдеп жатыр. Ал Украинада қақтығыс аяқталғаннан кейін, менің ойымша, жалпы НАТОның құрылымы, оның қаржыландырылуы, оның ортақ саясаты қайта қаралады деп ойлаймын. Себебі биылдың өзінде Дональд Трамп НАТОны қаржыландыру бойынша үлкен мәлімдемелер жасап, жалпы Америка мен НАТОның арасында байланыс әлсіреп жатыр. Мүмкін НАТО бұл қырғиқабақ соғыс кезеңінде коммунизмге, кеңес одағына қарсы ұрылған ұйым ретінде емес, Еуропалық одақтың европалық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін бір аймақтық қауіпсіздік ұйым ретінде қалуы мүмкін деп ойлаймын. Себебі Трамптан кейін НАТО мен ақш-тың байланысын тіптен нашар, сондықтан НАТОның болашағы керісінше кеңею емес, бұл солтүстік Атлантикалық емес, еуропалық форматтағы қауіпсіздік ұйымына айналады деп ойлаймын. Мгм. Ал Украина Еуропалық одаққа кіруі мүмкін бе? Әрине, Украинаның кіруіне Венгрияның қарсы екенін білеміз, бірақ Трамп Венгрияны көндірем деген бір сыңай танытқан деген әңгіме бар. Бұл орындалатын жоспар ма, әлде құру әдемі? Менің ойымша сұрақ былай болды ғой, расында да Еуропалық одаққа Украинаның Иә. қосылуы қаншалықты мүмкін деген. Бұл уақыт өткен сайын бұлыңғыр арманға айналып бара жатыр деп айтуға болады, біріншіден. Екіншіден, алдағы уақытта соғыс тоқтап, Украина экономикалық тұрда қайта қалпына келгенімен, Мгм. Украина дайын болғанымен Еуропалық одақ дәл қазір сондай бір жаңа мемлекеттерді қабылдауға дайын емес.
мгм, Себебі Еуропалық одақтың тұжырымы бойынша әдетте жаңа мемлекеттер қабылдауға үш түрлі ереже бар. мгм, Біріншісі заңның үстемдігі болатын демократиялық үкіметі болу керек. Екінші мгм, экономикалық тұрақтылық. Үшіншісі Еуропалық одақтың өзі дайын болу керек. Сондықтан басқа критерийлерді қойып тұрғанның өзінде Еуропалық одақ ішінара дағдарыс кезеңді атқарып жатыр. Сондықтан менің ойымша Украинаны жақын арада Еуропалық одақтың құрамынан көре алмаймыз. Десе де Украина болашақта Ресей мен Еуропалық одақтың арасында болып жатқан бір текетірестің, сондай бір интриганың арасында бір көпір мемлекетке айналады деп ойлаймын. Бірақ Дональд Трамп соңғы кездері өте жиі айтып жүр мгм. демилитаризациялық аймақ туралы. Иә. Мүмкін бізде мынау екі Кореяның арасында бар демилитаризациялық аймақ алғаш рет осы Украина мен Ресейдің арасында құрылып, қырғи-қабақ соғыс кезеңіндегіндей Берлин қабырғасының бір балама түрін көретін шығармыз деген э, тұжырым бар менде. Ал Еуропа әскерлері кіре алмайды, оған Ресей рұқсат етпеуі мүмкін, солай ма? Әрине, әрине. Себебі біз жалпы Украинадағы соғыс арқылы Еуропаның әлеуетін көрдік, Мгм. Ресейдің әлеуетін көрдік, Иә, халықаралық заңнамалардың әлеуетін көрдік. иә. Енді бұл соғыс бізге осыған дейін белгісіз болып келген көптеген осындай бір негізсіз иллюзияларды анықтап берді. Ненің ақиқат екенін. Сондықтан болашақта Еуропа мен Ресейдің арасындағы байланыс бұл әрине осы Украинада қақтығыстың нәтижесіне тікелей байланысты. Мгм. Түсінікті. Ал Путиннің, жалпы Кремльдің, Ресейдің тұтас Украинаны басып алу жоспары жоқ қой? Олай жоспары жоқ және олай негізсіз деп ойлаймын. Жалпы Мгм. Украинаның тәуелсіз мемлекет ретінде жойылуы, толықтай бір Иә. мемлекеттің құрамына кіруі ол теориялық негізде мүмкін емес. Мгм. Керісінше Украинаның осыған дейін НАТО-ға қосыламын деген жоспарлары осы Украинадағы соғыс арқылы бұл сұрақтың Мгм. бір түйіні шешіліп, бір жақты қалып отыр. Себебі осыған дейін бұл соғыстың бастағанның негізгі идеясының өзі Украинаны НАТО құрамына бермеу, Украина территориясына НАТО әскерлерін кіргізбеу деген логикамен Мгм. басталған. Сондықтан толықтай Украинаны өзінің құрамына қосып алу Ресей үшін ол Польша сынды НАТОның құрамындағы мемлекетпен тікелей шекаралас болады. Сондықтан Ресей үшін НАТО елдері мен Еуропа елдерінің арасында Украина сынды мемлекеттің болғаны керісінше тиімдірек деп ойлаймын. Мгм. Енді Трамп үшін Украинада сайлау өткізу не үшін маңызды? Я, Трамп үлкен кәсіпкер бизнесмен екенін білеміз. Ол Украинаның серік металдарына қол жеткізді. Былай қараған кезде негізгі дегеніне қол жеткізді. Украина келісіп отыр, беріп отыр. Менің ойымша Трамптың бұл жердегі мүддесі бір демократиялық институттар, халықаралық нормалардың сақталуы, легитимділік деген ұстаным аясында емес, Мгм. Зеленскийдің билікке келуі алдағы уақыттар Украина мен ақш-тың арасында болатын келіссөздердің заңдылығына байланысты ол бір. Екіншіден, мынау ақш үкіметінен, конгресстен Украинаға жіберілетін көмектердің Украинаның легитимді президентінің қолына түсуінде осындай нормалардың аясында ол бір. Екіншіден, менің ойымша, Путин мен Дональд Трамптың арасындағы сондай бір жеке мәмілелер, ортақ келісім аясында, себебі бұндай сайлау ұйымдастыру деген терминді бір жыл бұрын ешбір америкалық президенттер айтпайтын. Мгм. Америкалық саяси номенклатура аясында бұндай тақырыптар қозғалмайтын. Мгм. Сондықтан бұл месседж, бұндай саяси дискурс алғаш Кремльден басталды. Сондықтан соңғы кездері Дональд Трамптың Кремль тілінде сөйлеуі, Иә. Кремльдің жасаған мәселелерін көтеруі Украина мәселесінде Ресей мен ақш-тың бір ортақ бір келісімге келгенін көрсетеді. Мгм. Түсінікті. Енді айтыңызшы, қазіргі таңда бұл соғыста кім жеңді, кім жеңілді? Иә, екі жақта жан алысып, жан Қазіргі беріспей таңда жатыр. барлығы жеңілді. Бұл соғыстан егер ол саясаткерлердің қолында қандай да бір 3 жыл бұрынғы 4 жыл бұрынғы кезеңге қайта келетін мүмкіндік болса, менің ойымша көптеген қателіктерді жібермейтін еді. Дәл қазіргі таңда жеңіс қай тарапта десек, ешбір тарапта жеңіс жоқ. Себебі осыған дейін жасалған мәмілелердің ешбіріне ешбір тарап жете алмады. Дональд Трамп алғашқы 100 күнде бейбітшілікке соғыс тоқтата алған жоқ. Ресей тарапы да 9 майда 22 жылы
Киев төрінде бейбіт Мгм. парад шеруін ұйымдастырамыз. Толықтай ортақ келісімге келеміз деген. Қазірге дейін ортақ келісімге келе алмады. Украинаның жағдайын қажетті деңгейде айттық деп ойлаймын. Басты артықшылыққа келіп отырған менің ойымша әрине бұл номенклатура, осы саладағы өндірістегі инвестиция, бизнес өкілдері деп атайтын едім. Ал халықаралық нормалар, халықаралық заңнамалар, осыған дейін сеніп келген халықаралық институттар үлкен бір дағдарысты бастан өткеріп жатыр. Сондықтан бұл соғыстың нәтижесі де ешбір тарапқа үлкен бір саяси ұпай алып келмесі анық. Барлық тарапқа сондай бір дағдарыстың бастауын алып келеді. Ал мына Украина дрондарының 3.000, 2.000, тіпті 4.000 шақырымға дейін еш кедергісіз ұшып өтіп нысананы дәл көздеуі Ресей қорғанысының әлсіздігін көрсете ме? Ресей қорғанысының әлсіздігін емес, керісінше дрондардың Украина өндірісінің мықтылығын көрсетеді деп айтатын Иә. едім, біріншіден. Енді оны дрондарды атып түсіруге қауқары жетпей жатыр, өткізіп алып жатыр аспаннан дегенім ғой. Оныңыз дұрыс, себебі бұл дрон саласында Украина Европалық одақпен бірлесе отырып, оның арасында түркиялық тараптар да бар, өзіндік отандық өндіріс қалыптастыра алды. Мгм. Бұл мүмкін Киевтің соңғы бір 4 жылда жеткен бір негізгі жетістіктерінің бірі. Мгм. Ал ресейлік өндірістегі әуе қорғаныс күштеріне ПВО деп атап жатамыз. Бұл расында да соңғы кезде бір украиналық дрондарға жауап бере алмайтындай. Кейбір жағдайда әрине халықаралық мынау жаһандық қауымдастықтың алдында Мгм. бізді шабуыл жасап жатыр деп стратегиялық тұрғыда арнайы қабылдайтындай көрінеді дрон шабуылдарды. Яғни әлемге өзінің бір жапа шегізуші, өзін бір бейбітшілік үшін күресіп жатқан мемлекет ретінде көрсетуге. Десе де бұл технологиялық күрес, бұл салада расында да қай тараптың тауары басым екен, қай тараптың технологиясы алғы шепте екенін дөп басып айту қиын. Бұны күн сайын майдан даласы көрсетіп жатыр. Яғни Украина дрон шабуылдарын тоқтатпайды, керісінше үдете түседі, энергетикалық нысандарға шабуылдай береді, солай ма? Шабуылын үдете түседі және сол арқылы өздерін саяси диалогқа келтіргісі келеді. Оған әзірге Ресей Мүмкіндік көніп көріп отырған отырған жоқ. жоқпыз Иә, десек. ешқандай зардап Себебі шегуші. соңғы 4 жылды талдасақ, әдетте осы желтоқсан мен наурыз айларының арасында Ресей тарапы шабуылдарды үдете түседі. Себебі Мгм. Ресейдің газы, Ресейдің экспорты қазір соғыс жүріп жатса да Украина даласы арқылы Европаға тасымалданып жатыр. Сондықтан осындай үлкен бір энергетикалық тізбекті тоқтату арқылы өздерінің діттегеніне жеткісі келетіндей көрінеді тараптар. Мгм. Әрине көктем шығар, көктем кезде бізде тактика басқа майдан даласында әскери қақтығыстар арта түседі, но бірақ дипломатия, дөңгелек үстелдегі мәселелер бұл тек үш саясаткердің қолында емес, бұл ортақ бір стратегиялық мүдде тұрғысында бір дипломатиялық көрегенді шешімді талап етіп отырған мәселе. Десе де ешбір тарап бір қадам артқа шегінбей бейбітшілікке келу мүмкін емес. Әр тарап өзінің дегенде жетеді, өзімнің дегенмен қайтпаймын дейтін болса, бұл соғыс тек жалғасатын болады. Ал Украина дрондар шабуылдағаннан кейін Ресей тарапы да қарап жатқан жоқ. Олар әскери тұрғыда қалай жауап беріп жатыр? Ресей тарапы соңғы кездері осы мынау өздерінің бір имиджін сақтап қалу үшін байқасаңыз, мынау дипломатиялық келіссөздер болып жатқан кезде Астанаға шабуылдайтынды жиілетті. Иә. Киевтің өзіне шабуылдайтынды. Осыған дейін құрлық әскерлері болатын. Бұл тұрғыдан алғанда Ресейдің мынау майдан даласындағы әскери стратегиясы олардың дипломатиялық кезеңдегі келіссөздермен бір өзара байланысып жатады. Мына келіссөздер жүріп жатқан кезде, мысалы үшін Зеленскийдің ақ үйде жүрген кезде Киевке бірнеше рет шабуылдасады, өздерінің маңызын көрсету үшін. Сондықтан бұл шабуылдар, бұл атакалар жалпы батыс пен Украинаның арасындағы серіктестікті қайта-қайта бір тексеріп отқан бір сынақ кезеңдерінде болып отыр Украина үшін. Ал ресейлік шабуылдар әрине тек Астана ғана емес, территориялық аймақ бойынша үдейді. Мгм. Ал Зеленский аяқ асты биліктен кетуі мүмкін бе? Тақтан кетуі мүмкін бе? Тапсыруы мүмкін бе? Осындай қысым болған кезде. Олай мүмкін емес, және бірнеше себеп бар. Себебі егер Зеленский өз еркімен биліктен немесе қандай да бір саяси топтардан қысыммен биліктен кететін болса, соғыстың басталған жылдары кететін еді, алғашқы күндері.
Сондықтан Зеленскийдің саясаттан кеткеннен кейін әрмен қарай оның саяси карьерасы да бойынша да сұрақтар көп. Бірақ Зеленский шұғыл түрде қандай да бір топтардың қысымымен биліктен кетеді деген өз басым сенбеймін. Мгм. Керісінше, Зеленский үшін биліктен кетудің ең тиімді жолы сайлау арқылы өзінің мүдделес сондай бір тандемді демократия деп атайды ғой батыста, яғни өзінің үзеңгілес саясаткерлерімен мүдделес саясаткерлерге билікті тапсыру болады деп ойлаймын, ең тиімді тұс. Мгм. Жақсы, рахмет. Осымен түйіндейік. Бүгін Ербол Сейілхан YouTube арнасының көрермендеріне жауап берген, Ресей-Украина соғысын талдаған, қазіргі майдан шебіндегі жағдайды айтып берген тұрақты сарапшымыз Нұрболат Нышанбай болатын. Сау болыңыз, көп рахмет. Көп рахмет. Бұл Ербол Сейілханның YouTube арнасы. Дәл осы сұхбатқа қатысты пікір жазыңыздар, бөлісіңіздер, лайк басыңыздар және таратыңыздар.